жастар жылы аясында Түркістан облыстық этномәдени бірлестік төрағалары мен жастар қанаты ұйымының белсенді жастары еркін форматта бас қосу өткізді. Қазақстан халқы ассамблеясының ғимаратында өткен жиында олар жылдық жоспарларымен бөлісіп, атқарылған іс-шараларын сөз етті. Түрлі ұлт өкілдерінің мүшелері жиналған жиын еркін форматта өтті. Басқосуда ұйым басшылары жастар жылында атқарылған істерге тоқталды. Жастар қанатының төрағалары әртүрлі қайырымдылық шараларын өткізіп, білім ордаларында да бірқатар мерекелік концерттер ұйымдастырған. Жиын барысында Түркістан облыстық түрік этномәдени бірлестігі жанындағы жастар қанатының жұмысы ерекше назарға алынып бағаланды. Бірлестік басшылары елдегі ұлттар арасында тұрақтылық пен татулықтың тұғыры берік болуы үшін берекелі бастамалар жалғастырылды. Наша молодежь проводит очень много ряд мероприятий. Бүгінгі жиында біз атқарған істерімізбен және алдағы жылғы жоспарларымызбен бөлістік. Түрік этномәдени бірлестігінің жастар қанаты өткен жылы көптеген шаралар өткізді. Атап айтар болсақ, қайырымдылық қорларын ұйымдастырдық. Арыс біз біргеміз акциясына қатыстық. Білім мекемелерінде де түрлі концерттер өткіздік. Спорттық шаралардан да кенде емеспіз. Алдағы жылы да осындай қарқынмен жұмыс істейтін боламыз.